Қазақстанның ұлттық басымдықтарының бірі аграрлық өндіріс. Ауыл шаруашылық өнімдерін өндіру, жетілдіру арқылы әлемдік бәсекелестікке қабілетімізді арттырамыз. Елбасы халқына жолдауында аграрлық секторды дамыту керек деп баса назар салып айтты. Ендеше бұл салада қандай жаңалықтар бар? Жаңа технологияларды қаншалықты игеріп жатырмыз? Арнайы репортажымызда осы сауалдарға жауап іздемекпіз. Еліміз тәуелсіздік алған алғашқы жылдардан бері ауыл шаруашылығында жеткен жетістіктеріміз де, асқан белестеріміз де аз емес. Алғашқы жекешелендіру қолға алынған кезде Қазақстандағы 149,1 миллион гектар жер жеке шаруа қожалықтарына жалға берілген еді. 1997 жылдан бастап Қазақстанда жалпы саны 72335 ауыл шаруашылығы құрылымдары жұмыс істеді. Оның 1847-сі шаруашылық серіктестіктері, 601-і акционерлік қоғамдар, 3714-і өндірістік кооперативтер, 65000-і шаруа қожалықтары, 192-сі мемлекеттік кәсіпорындар. Осының нәтижесінде агроөндіріс кешені белгілі дәрежеде алға жылжып отырды. Бүгінде еліміз әлемдік агроөндіріс бойынша ерекше басымдыққа ие. Сонау тәуелсіздік алған алғашқы жылдардан бастап, аграрлық сектор экономиканың басты қозғаушы күшіне айналған еді. Десе де бұл сала ел экономикасы үшін маңызды болғанмен, іс жүзінде ауыз толтырып айтатындай жетістіктерге жете алмады. Оның үлкен бір себептері бар. Агроөндірісте ғылым мен тәжірибенің арасында байланыстың болмауы, яғни ауыл шаруашылық кәсіпорындары ғылыми зерттеу институттарымен жүйелі түрде байланыс орнатпаған еді. Енді біз ғылымсыз даму жоқ дегенді жиі айтамыз. Бірақ соны іс жүзінде қолданып жатқанымыз жоқ көп жерде. Кеңес одағы кезінде үлкен проблеманы сол күйінше кеңес одағы шеше алмай кетті. Олар мынау жоғары оқу орындарын, ғылыми зерттеу институттарын және өндірісті біріктіріп интеграция жасау керек деп партияның шешімін қабылдады. Ол дұрыс шешім. Бірақ оны аяғына дейін жеткізе алған жоқ. Қазір Қазақстанда 23 ғылыми зерттеу институты бар. Бұл зерттеу орталықтары әлемдік деңгейдегі түрлі тәжірибелерді талдап, заманауи ғылымды игеріп келеді. Бірақ бір өкініштісі, жеке шаруа қожалықтары мен ірі фермерлер ғылымның нығметін пайдалана бермейді екен. Салдарынан агрокешеннің дамуы осы күнге дейін кенжелеп келеді. Теория мен іс тәжірибенің байланыспағандықтан бұл салада көптеген кедергілер орын алып келді бүгінге дейін. Ғылым мен кәсіпті байланыстырса, агрошаруашылықтың болашағы одан сайын өркендей түседі. Ғылым зерттеудің нәтижесінде өнімнің сапасын арттырып берсе, фермерлер тек сапалы тұқымды пайдалану арқылы мол өнім ала алады. Таза, сапалы, табиғи өнімдер арнайы зерттеу жұмыстарының нәтижесінде пайда болатынын баршамыз білеміз. Сондықтан осы бағытқа бет бұрғанымыз абзал. Біз хабарымызға арқау ету үшін Алматы қаласындағы Жиенбаев атындағы Қазақ өсімдік қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтын таңдадық. Бұл еліміздегі жеке шаруа қожалықтарымен бірлесе жұмыс істеп, жақсы нәтижеге жетіп жүрген институт. Мұнда өсімдіктердің, пайдалы дәнді дақылдардың, тағы басқа да ауыл шаруашылығына қатысты өнімдердің барлығы зерттеледі. Біздің институтқа зертханаларымызға әртүрлі шаруашылық қожалықтары, банағы фирмалар өздерінің банағы өнімдерін банағы тұқымдарын алып келеді. Біз солардың банағы өзімізде лабораторияда банағы энтомология, гербология, арамшөптер зертханасы және де банағы аурумен айналысатын зертханаларымыз бар. Соның құрамында қандай аурулар бар, қандай зиянкестері бар және де тұқымдардың қандай аурумен ауырып жатқанын анықтап береміз біз. Және де оның құрамдарында қандай арамшөптер мен карантинді қандай арамшөптер бәрін біз анықтап қорытындысын береміз. Кез келген тұтынушы алатын затының сапасына қарайды. Ол заңдылық. Осыған орай сатушы да сататын затының сапасын арттыруы керек. Алайда кейбір саудагерлер жасанды химиялық дәрілермен өскен жемістер мен көкөністерді базарға шығарып өткізіп жатады. Оның адам денсаулығына тигізетін зияны зор әрине. Бұл ғылыми зерттеу институты осындай келеңсіздіктердің алдын алу үшін арнайы зертханалық жұмыстарын жүргізеді екен. Біздің негізгі зертханамыздың жұмыс істеу мақсаты. Біздің зертханамыздың жұмыс істеу мақсаты біз ауыл шаруашылық дақылдарының зиянды организмдеріне қарсы қолданылатын пестицидтердің қалдық мөлшерін анықтаймыз. Сонымен қатар біз осы ауыл шаруашылық дақылдарындағы ауыр металдарды, оның ішінде мыс, мырыш, қорғасын және кобальт металдарын анықтаймыз, микотоксиндер анықтаймыз, сонымен қатар нитраттарды анықтаймыз. Пестицидтер дегеніміздің өзі бұл ядохимикаттар, яғни улы химиялық улы заттар.
Қазір фермерлер жеміс-жидектер мен өсімдіктерден мол өнім алу үшін химиялық тыңайтқыштарды қолданады. Тыңайтқыштар құрамындағы улы қоспалар өнімнің бойында сақталып қалып, адам денсаулығына қауіп төндіретін көрінеді. Зертхана қызметкерлері осындай сынақтар жүргізе отырып, өнімнің құрамындағы зиянды элементтердің мөлшерін анықтап, өнімнің сапасына баға береді екен. Иә, негізі қазіргі мысалы жылыжайларда, бақтарда, бақшаларда осындай помидор, огурцы бәрі өсіріледі, қызанақ, қиярлар өсіріледі, осыларға бәріне шаруа қожалықтары мысалы улы химикаттарды көп қолданады. Сондықтан біз оларды көп қолданған кезде жаңағы белгілі бір мөлшер болу керек бұлардың. Максимальный допустим уровень деген сол нормадан көп болып кететін болса, ол қоршаған орта мен адамзатқа өте зиян. Сондықтан біз олардың жаңағы нормадан асып кетпеуін қадағалауымыз керек. Пестицидтердің қалдық мөлшері хроматографиялық әдістермен анықталады. Біз осы қиярдың құрамындағы пестицидтердің қалдық мөлшерін анықтадық, бірақ бұл қиярдың өнімінде ешқандай пестицидтің қалдығы табылмады. Яғни бұл экологиялық таза өнім екеніне сенімдіміз. Агроөнеркәсіпті дамытудағы басты бағыт – сапалы өнім ұсыну керек. Ал сапалы таза табиғи өнімдерді алу үшін осындай зертханалардың көмегіне жүгінеміз. Ал мұндай зерттеу орталықтары экологиялық қауіпсіз өнімдер ұсынады. Ал мұндай өнімдерді, мұндай жемістерді, көкөністерді сенімді түрде жей беруімізге болады. Қазір өсімдік қорғау және карантин ғылыми зерттеу институты Байсерке Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірлесе жұмыс істейді. Бұл еліміздегі ғылым мен тәжірибені ұштастырып жүрген ең үлгілі бастама. Байсерке Агроның жеткен жетістіктеріне бүгінде әлем таңдай қағып жатыр. Елбасының өзі бұл шаруашылықтың жұмысына ризашылығын білдіріп, оң бағасын берген екен. Ал енді қазіргі нәтижеге қарасақ, бұл фантастика. Мысалға, бір гектардан 100 центнерден мына суармалы жерден өнім алу деген, бұл біздің еш уақытта ұйықтасақ түсімізге кірген нәрсе емес. Ал мына суарылмайтын багара жерден 30-35 центнер бидай алынады. Қай уақытта бұл болған? Осының бәрі ненің нәтижесінде? Дұрыс ұйымдастырылған ғылым менен тәжірибенің, практиканың түйіскен жері. Байсерке Агро шаруа қожалығы ауыл шаруашылық өнімдерді өндіруден Орта Азия бойынша көш бастап тұр. Дәнді дақылдар мен ет, сүт өнімдерін өндіруде ғылымға ден қойып, заманауи жаңа технологияларды табанды түрде игеріп келеді. Әр маусым сайын әлемдік агро шаруашылық саласындағы өкілдермен және ғалымдармен тәжірибе алмасу мақсатында ғылыми конференциялар ұйымдастырады. Біз елбасымыздың 2014 жылы осы шаруашылыққа келіп, біздің жетістіктерімізді, мол рекордтық өнімдерімізді алған өз көзімен көріп, яғни тапсырма берген болатын. Осы технологияларды республикамының түкпір-түкпіріне тарату, міне осы мақсатта осы тапсырманы орындау мақсатында біз осы алған жетістіктеріміз бен нәтижелерімізді шаруалармен, бизнес құрылымдарымен, ғылыми зерттеу институттарымен және жоғарғы оқу орындарының ғалымдарымен бөлісу. Бүгінде агро өндіріс кешенін дамыту жүйелі түрде жүзеге асып келеді. Байсерке агро қожалығы мен Қазақ өсімдік қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтының бірлескен жұмыстары бүкіл республикаға үлгі тұтарлық бастама екенін жоғарыда айтып өттік. Аталмыш ғылыми зерттеу орталығы әлемдік жаңа технологияларды тиімді пайдаланудың жолдарын да ұсынады. Өсімдік тұқымының сапасын арттыру үшін шетелден арнайы құрылғыларды да әкелген. Қазіргі таңда осы ғалымдарымызбен Қазақстанда жасап, дрондар дейді, ұшқышсыз ұшатын аппараттарды қолдану арқылы осы зиянды организмдерді бақылай аламыз. Бұл құрал агродром деп аталады. Мамандардың айтуынша, бұл құрылғымен мыңдаған гектар жерді қадағалауға болады. Егістіктің үстіне ұшырып жіберіп, қай жерде дәрі аз шашылды, қай тұста өнім дұрыс шықпай жатқанын көп уақыт жоғалтпай-ақ анықтауға болады екен. Бұл ақпараттарды өңдеу арқылы, яғни олардың координаттарын анықтау арқылы, және мынау ұшқышсыз ұшатын аппараттарда орнатылған мынау фотоаппараттық жүйелер, бұлар спектрлі, яғни арам шөптердің де қай түрі екенін, шегіртке болса оның қай түрі екенін анықтай алады.
Осыдан біра жыл бұрын мұндай құрал болады. Бүкіл егістіктің төбесінен қарап жүріп, егіннің бітік шығуын қадағалайды десе, оған ешкім сенбеседі. Ал енді сол ертегідей көрінетін құралдар қолымызға келіп, мүмкіндіктерімізді молайтып жатыр. Сонымен қатар осы технологияның қолдану барысында қазір метеостанциялар дейді, көптеген датчиктер қолданылады. Яғни ұшқысыз аппараттарда орналған датчиктер арқылы топырақта болсын, өсімдікте болсын, осы метеостанциялар құрылғылар арқылы біз алдын ала болжай аламыз. Яғни біз алдын ала қорғау шараларын ұйымдастыра аламыз. Бүгінгі мына үздік жақсы мына инновацион технологияның бәрін кіргізіп алып өнім шығарсақ, бізден бай адам болмайды мысалы. Біздің президент айтып отыр ғой, 30 мына дамыған елдің ішіне кіреміз деп. Қазірдің өзінде мына кіруге болады 3-4 жылдың өзінде. Ғылыми зерттеу орталығының директоры Абай Оразбайұлының айтуынша, қазақ агрошаруашылығының алар белесі әлі алда. Себебі біз құнарлы жерлерге өте баймыз. Әлемдік технологияны қолдана отырып, жер ананы тиімді пайдалансақ, таяу арада әлемдік нарықты өзге мемлекеттермен иық тіресіп тұруымыз әбден мүмкін. Өйткені мысалы біз мына Байсерке аграда қазір мына үздік технологияны әкеліп, біз өзіміз мына ешбір велосипед жаңадан құрмаймыз. Біз бар технологияны әкеліп енгізіп жатырмыз. Ол мына бидайды, арпа болсын, мына жүгері болсын, соя болсын, Қытай бұршақ дейді, сосын басқа дақылдарды әкеліп енгізіп жатырмыз. Олардың беретін мөлшері өте зор. Байсерке агро кәсіпорны мен Қазақ өсімдік қорғау институтының бірлесіп атқарып жатқан шаруаларын көз көріп көңіл көншіді. Енді еліміздегі басқа да зерттеу орталықтары мен 200-ден астам жеке шаруа қожалықтары осылай бір терінің ұшпағын бірге илесе, Қазақтың ауыл шаруашылығы қарқынды түрде дамып кететіні сөзсіз. Қазір жаңадан оянып жатыр көбісі. Көбісі мына қазір түсініп жатыр, көбісі келіп оқиық деп жатыр. Бізде мына оқу орталығы бар. Сол жерге келіп, егер мына жас жігіттердің бәрін жіберіп оқыса, мысалы біз аграрлық, мына ұлттық аграрлық университетпен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Солардың студенттерін көбірек әкеліп, соларды бір жыл істеткізсек, жылда-жылда жаңадан сол мына біз специалист шығаруымыз керек. Сосын бізде мына халық өте аз біздің жерге. Мысалы қазір біз келешекте мына робот трактор жасайық деп жатырмыз. Өйткені мына 4-5 адам 20 тракторды мысалы жүргізеді. Көбісі мына жаңа тракторды сатып алған. Көп бәр жерде компьютер, ол жерде жай адам отыра алмайды. Ол жерде біз сондай бір проект жасап жатырмыз, соны егер жүргізіп жіберсек ертең ол деген мына бізге өте үлкен көмек болар еді. Ал енді қазір қандай жұмыс істеу керек? Осы Алматыда 20 шақты ғылыми зерттеу институттары бар. Үлкен аграрлық университет бар. Солардың бәрін басын қосу керек, біріктіру керек. Осы мына Байсерке мына тәжірибелік база, опытная база дейді ғой, Байсерке соның рөлін атқарып, осының бәрін қосып, холдинг жасау керек. Бұл ұлттық холдинг болу керек. Барлық ғылыми жаңалық осы жерде. Мал шаруашылығы, ауыл шаруашылығы, мынау жүгері, бидай, соя, осының ең озық технологиясы қазір осы жерде орнады. Шетелдің ең озық технологияларының бәрі осы жерге келді. Біздің болашақ программасымен шетелде оқып жүрген Америкадан, мына Гарвард, Стэнфорд университеттерінен мамандар осы жерде жас мамандар істейді. Мен осыны енді ары қарай жолын ашып жүргізу керек. Әлемдік бәсекеге қабілетімізді арттыруда ауыл шаруашылық саласының атқарар рөлі зор. Дамыған елдердің қатарында сап түзеп тұру үшін қолда бар құндылықтарымызды тиімді пайдаланып, жаһандық жаңашылдықты меңгере білуіміз қажет. Сонда ғана биік белестерден бой көрсете аламыз.